Көктем 2024 республикалық командалық штабтық оқу-жаттығу шеңберінде төтенше жағдайларды жоюға байланысты жұмыстарды жүргізу бойынша кәсіби авариялық құтқару қызметтері мен облыстық және аудандық азаматтық қорғау қызметтерінің бірлескен іс-қимылдары өтті. Жамбыл облысының әкімі Ербол Қарашөкеев шараға қатысып, күйік асуында, қар құрсауында қалған адамдарды құтқару бойынша тактикалық арнайы оқу-жаттығудың барысымен танысты. Аймақ басшысына авариялық құтқару қызметтері мен облыстық және аудандық азаматтық қорғау қызметтерінің дайындығы мен қабілеттілік деңгейі және материалдық техникалық базасы көрсетілді. Оқу-жаттығу шеңберінде дағдарыс жағдайы туындаған аумақтарға қысқы мезгілде операцияларды өткізу кезіндегі әрекеттерге құтқару қызметтерін жөнелту мәселелері пысықталды. Бұдан бөлек оқу-жаттығу барысында күш пен құралдарды басқаруды ұйымдастыру, мемлекеттік органдарда жедел хабардар ету, тұрғындарды эвакуациялауды ұйымдастыру мен зардап шеккендерге шұғыл медициналық көмек көрсету және оларды емдеу мекемесіне жеткізу тапсырмаларын орындаудағы мемлекеттік органдардың өзара байланысы тексерілді. Әр палатқа 5 адамға арналған. Аха. Вообще палатка тоже может поставить при необходимости. Просто мынан 2 адам, 4 адам жинай береді. Тұрастыра береді. Сценарий бойынша күйік асуында Алматы-Ташкент республикалық маңызы бар автожолдың бойындағы күрделі метеорологиялық жағдай туралы дабыл сигналы түседі. Қалың қар қатты желмен көрінудің нашарлауы және көктайғақтың салдарынан жол көлік оқиғасы орын алып, жолаушылар мінген қалааралық автобус қар құрсауында қалады. Зардап шеккендер бар. Қиын жағдайға тап болған тұрғындарды эвакуациялау мақсатында өңірде жедел штаб құрылады. Туындаған жағдайды жою үшін оқиға орнына аудандық төтенше жағдайлар бөлімінің жедел тобы, өрт автоцистернасы мен жедел медициналық жәрдем көлігі, сондай-ақ адамдарды эвакуациялау арналған техникалар жіберілді. Бұдан бөлек апаттар медицинасы орталығы дәрігерлері зардап шеккендерге шұғыл медициналық және психологиялық көмек көрсетеді. Өңірлік полиция департаментіне бағынысты жергілікті полиция қызметі Жамбыл ауданы Айшабибі ауылының аумағында республикалық және жергілікті маңызы бар автожолдар бойынша қозғалысты шектеу үшін уақытша бекеттер белгілейді. Полицейлер мен құтқарушылар бірлесіп радио байланыс бойынша тұрақты өзара іс-қимыл жағдайында күйік асуының таулы аумағын қамтиды. Жедел іздестіру құтқару жұмыстары барысында кинологиялық есептің күшімен гипотермиялық белгісі бар шопан табылып, трекол жоғары өтімді автокөлігімен эвакуацияланады және жедел медициналық қызмет қызметкерлеріне беріледі. Оқу-жаттығуға барлығы 33 техника мен жеке құрамның 87 қызметкері жұмылдырылды. Машин орынбасары Нұрадыр Үрімхан, 77 News, Шуал ауданы.